Түрсиді де түсіндіру керек екен. Бұл адамның жеке шекарасының басталатын жері. Кішкентай кезімде апам маған ішкі киімді кигізіп жатып, Дина, ана жеріңді ешкімге көрсетпе, біреу көрсе ұят болады дейтін. Бәлкім сіз де осылай дерсіз, бірақ бұл сөйлемнің астарында біз білмейтін үлкен қате бар екен. Журналистикада жүріп, мен зорлықтың құрбаны болған көп оқушы қызбен жүздестім. Неге олар әдетте өз үйінде жасалатын қылмыс жөнінде ұзақ уақыт, тіпті кейде өлгенше ешкімге айтпай, өйткені өзін кінәлі көреді. Себебі бір кездері оларға ана жеріңді біреу көрсе ұят болады деген. Психологтар мұны алғашқы код дейді. Егер біз қызды ұят болады деген қорқынышпен өсірсек, бала өз денесін лас, қауіпті, айтуға болмайтын нәрсе деп қабылдауы мүмкін. Ересек өмірде ондай әйелдер өзін мақтай алмайтын, жыныстық қатынаста қалауын айта алмайтын болып қалады. Олар үшін зорлық ұяттың ең жоғарғы формасы. Сондықтан жыныстық сауаттың әліппесін іш киімнен бастау керек деген ойға келдім. Менің анам дәрігер, ол маған қызым, түрси сенің жеке шекараңның белгісі. Мен оны саған денеңді таза, жылы, қауіпсіз ұстау үшін және қорғау үшін кигіземін дейтін. Ол маған тағы бір маңызды нәрсені айтты. Ешкім сенің түрсиіңе және денеңе тиіспеуі керек деген. Тіпті әкең де, ағаң да, атаң да. Азғындар алыстан келмейді. Өз шекарасын қорғай алатын қыз өз өмірін қорғай алады.